Бирок мен кибирибизди ойлойм, экем эч кимдин иштинге урлаган жок. Неге сонда суу жүрөк болуп кеткенбиз? Э, маркум болуп кеткен адамдын атынан энди ошончама коркууга боло ма? Алар эле Нурсултан Назарбаев тири болгондон кийин суу коркуп аткан чыгар. Маркум Алтынбек Сарсенбаев агабыздын аруагын сыйлаган дурус кой деп ойлойм мен өз басым. Дұрыс айтасыз, е? Үлкенді сыйлау керек. Бірақ олар айтады, енді респект 70-тен асқан, біз жаспыз ғой, біз жұмысымызды көрсетеміз деп сөйтіп олар айтты, сөйтіп шешті. Менің әкем Алтынбек, екеуі тірі болса, екеуі осындай жағдайға кеп қалса, мен ойлаймын, Алтынбек жолды берер еді екен. Біраз айтайын. Мынау балаларды мен депутат көріп отырған жоқ. Маған ренжімесін, Ардақты ренжімесін, Нұрланды ренжімесін. Көре алмайсыз? Көре алмаймын оларды. Беліңізге байланған шоқпарды көтеріп жүре аласыз ба? Ондай шоқпарды көтеру үшін айтады ғой, оған бір дух керек. Ол духты тек қана халық бере алады. Армысыздар, уақыт көрсету бағдарламасының кезекті қонағы қазақ халқының маңдайына бітіп өкінішке орай құшағына сыймай өткен марқұм Заманбек Нұрқаділов ағамыздың ұлы Қайрат Нұрқаділов. Сізді көргеніме шын жүректен қуаныштымын. Саламу алейкум, мен де қуаныштымын. Бізде енді сұхбат екінші рет өтіп отыр. Уақыт деген қандай, е? Зымырап. Зымырап бір жыл өтіп кетті. Сұхбаттан кейін жалпы халықтың қаласы сізге деген қандай болды, өзгерді ма? Өзгерді. Далада танитын болды. Ана мен бір кеген жейден бар қой, сізбен сұхбат бергенде. Сол жейдені кисем бәрі танып амандасып атыр. Басында бір жерде көрдік дейді. Одан кейін қарап-қарап, "Ей, сіз Заманбектің баласы Қайрат" десем, "Иә" дейді. "Сізбен суретке түсуге бола ма?" дейді. Жазды күні бір екі рет бір жұмыста метро жүретті. Мен машинамды стоянкаға қойып, метромен жүргенде бір студент балалар танып, мені бұл алыстан түсіріп, одан кейін шыққаннан кейін бірге селфи жасадық. Жақсы бір жағынан, бір кәдімгідей бір артист сияқты өз өзіңді не қыласың да. Жақсы сезінесің ба? Иә, жақсы болды. Демек, сұхбаттың құдай сақтасын зиянынан сізге пайдасы көп дейді? Пайдасы көп дейді, иә. Бәрі түсінеді, бәрі жақсы болды, ұйқым да дұрыс болды, көзқарасым да жақсы. Көңілім көтеріп, бір жылдай кәдімгідей бір жақсы болып жүрдім. Жүрмін де. Сіз Рысбек ағамызды сыйлап, марқұм Алтынбек Сарсенбаев ағамыздың ағасын сыйлап жолыңызды бердіңіз. Бердім. Бұл екінің бірінің қолынан келмейтініз негізі. Бұндай додада. Өйткені байқайсыз ғой, кімге болса да кресло қымбат. Кресло үшін қазір жан алысып, жан берісіп отырадыңдар. Дұрыс айтасыз, былай болды ғой, мен 25 қаңтар айында бірінші болып құжатымды өткіздім өтінішімді. Одан кейін 10 күннен кейін Рысбек ағамыз да өткізді. Оны мен білгеннен кейін екеуміз кездесіп сөйлестік. Басында былай шештік. Халықпен кездесейік, өз бағдарламамызды айтайық, халыққа не беретімізді депутат болғанда. Одан кейін көреміз, халық кімге өз дауысын береді. Екінші рет кездескенде мен ойладым, бағдарламамыз ұқсайды екен. Ол да Алтынбектің жасамай кеткен ісін бітірем дейді. Мен де әкемім жасамаған ісін бітірем деген, сол бағдарламамыз бір халық үшін, ел үшін қызмет істейміз деп, бағдарламамыз бірдей болғаннан кейін мен ойладым, қой, осы ағам жолы үлкен. Жасы да 70-тен асқан, опыты бар, біледі. Ол депутат деген жай депутат емес, оны халық сайлаған депутат. Ол партиядан өтсе, ол басқаша болады. Оған партия жауап береді. Сен депутат, сені халқың, сені сайласа, ертең дауыс берсе де, бермесе де саған жазады. Мен осындай нем бар, проблемам, көмектеші деген. Ол қиын депутат болу үшін. Кейбіреулер анау Фейсбукта да жазады. Неге шалдарға жол керек жоқ, жастарға беріңдер деп. Рысбек ағамыз ондай шал емес, ол баяғыда депутаттар шал болып отыра беретін. Рысбектің айтатыны көп, ол заңды өзгеретін адам, бетке айтатын адам, ол министрлерге несін береді ғой анау отчеттарын. Сұрайды ол, қатты сұрайды.
Сатылмаған адал азамат. Дұрыс айтасыз. Одан кейін мен ойлаймын, қараңыз, менің әкем Алтынбек екеуі тірі болса, екеуі осындай жағдайға кеп қалса, мен ойлайтынмын, ойлаймын, Алтынбек жолды берер еді әкеме. Үлкен Заманбек үлкен деп. Мен де сөйтіп шештім. Осы жерде Рысбек ағамызға жол береміз деп, сол кездесіп, балалардың көзінше олар уже неге түсіріп алған телефонға. Жолымды бердім. Рысбек қандай күйде болды? Көңілі көтеріп, кәдімгідей не болып кетті, қанаты ашылғандай. Қазір бір екі рет несіне барам, ертең Чонжаға барам, одан кейін Нарынқол, Кеген, Қонаевқа қасында отырам мен. Несін бағдарламасын халықпен кездесуге. Сізге бір сұрақ қойын, шынайы жауап беріңізші. Енді руға бөлінгеніміз емес, жалпы үлкен сыйлап жатқаныңызға барлық Албаннан шыққан азаматтар рыза бүгінгі таңда. Алматы облысынан Ардақ Назаров та түсіп отыр. Иә. Және де Нұрлан Албан деген әнші бар. Бар, иә. Бұлар енді Рысбек ағамызға прямой конкуренттер ғой. Конкурент болады, иә. Қандай күйдесіз, не айтасыз? Неге жолдарын бермейді олар? Олармен айтып кетейін, енді бірін-бірін не қылмайды дейді ғой, енді бір анау осы сайлаудың несі өтіп атқанда бірін-біріне жол кеспейді деген несі бар анау заңда. Олармен үлкен ағалар енді адамдар өз пікірін айтқан. Осы Қайрат сияқты жолдарыңды беріңдер деп. Нұрлан мен де Ардақта айтты, жоқ, біз сынап көрейік. Халық кімді таңдаса сол депутат болады деп, олар сөйтіп келісті. Марқұм Алтынбек Сәрсенбаев ағамыздың әруағын сыйлаған дұрыс қой деп ойлаймын мен өз басым енді. Дұрыс айтасыз, иә. Үлкенді сыйлау керек. Бірақ олар айтады, енді Рысбек 70-тен асқан, біз жаспыз ғой, біз жұмысымызды көрсетеміз деп сөйтіп олар айтты, сөйтіп шешті. Жақсы, жұмыс көрсетсін дейік. Рысбек ағамыз мықты саясаткер. Дұрыс, иә. Нұрлан Албан әнші. Әнші. Арагідік қоғамдық іс-шараларға араласады. Енді ертең депутат болды дейік Нұрлан Албан. Не бітіреді деп ойлайсыз? Сіз көзіңіз елестетіңізші, азамат ретінде. Мен ол депутат болғанына даже елестей алмаймын. Не дегенде депутаттың жұмысын оны түсіну керек. Оны бюджетті қалай екен, заңды қалай ауыстырады, қалай сөйлеседі. Ертең чиновниктердің бетіне қалай айтады. Ол қиын. Ертең халықта сұрайды ертең. Айттым ғой жаңағына. Сені сайламаса да ертең саған дауыс бермесе де, сен депутат болсаң, сол халық саған жазады. Мынандай мәселем бар, шешіп беріңдер деп. Ол қиын, олар түсінбейді депутат. Демек көзіңіз елестете алмайсыз. Кезекті сұрағым. Бұл да осындай сұрақ. Ардақ Назаров депутат болды дейік. Сол бағанағы 70-ке жуық депутаттар ғой енді. Солардың қатарында отыр. Не бітіреді деп ойлайсыз? Оны білмедім. Жақсы, спорт жағына бір өзгеріс енгізеді дейік, мейлі жарайды. Одан басқа. О жағынан түсіп отқан бізде Алашпай клубының президенті бар Данияр Қасқаров мысалға. Спортты бір адамдай ақ жақсы біледі. Сапиев те болды ғой депутат. Серік Сапиев те болды мысалға. Оның алдында Серік Қонақбаев та ағамыз. Серік Қонақбаев та депутат болды, иә. Штеңке отырады енді. Бірақ олар партиядан өтті ғой, партия жағынан өтті. Жоқ, енді жалпы депутат. Депутат болғаннан кейін. Жоқ, білмеймін. Ол Рысбек істер еді. Рысбек істер еді, Рысбек жасар еді. Халыққа еңбегі сіңер еді. Рысбек ағамыз. Рысбек ағамыз, иә. Сразу айтайын. Мынау балаларды мен депутат көріп отырған жоқ. Маған ренжімесін. Ардақты ренжімесін, Нұрланды ренжімесін. Көре алмайсыз. Көре алмаймын оларды. Бұл менің өзімнем. Мнением ба қызы? Өзімнің көзқарасым. Көзқарасым, иә. Мына жағына келейікші. Құрметті Қайрат аға, енді сіз енді жолыңызды беріп отырсыз. Осындай қазақтың азаматтарының ағаны қалай сыйлау керек екенін бір жағы көрсетіп отырсыз. Қазір кім көрінген депутат болғысы келіп кетті? Әйтеуір қарасаңыз, барлығының жыланиясы былай айтқан кезде 5 жылдай. Не айтуға болады? Оларға не деймін енді?
Birinci artıңа қарауың керексің. Ол бір. Айтады ғой, халықтың ана дух дейді ғой. Айтып кетейін, кейбірлер айтады, қайрат әкесіне тартпаған дейді. Енді медицина жағынан бала әкесіне тартпайды, ол шешесіне тартады. Ол қыз әкесіне тартады. Оған дух керек кәдімгідей. Халықтың тіреп отырған духы болса, кәдімгідей силасы. Ол депутатқа баруға болады. Басында білім болса. Білім болса, жұмысың болса болады. Ол депутат деген олар әлі түсінбейді. Ол бәрі ойлайды, баяғыда депутат болсам, бір нәрселерім шешіп не қылсам деп ойлайды. Ертең одан сұрау мықты, қатты. Енді Аяз би әліңді біл дейді ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Адам алғашқы сол бісмілда деп қадам басқан кезде неге ойланбайды? Мен қайда бара жатырмын? Мен ертең халқымның бетіне қайбай, халыққа қайбетіммен қараймын деп. Мыңнан аса адам түскен депутаттыққа. Оның енді ертең қаншасы өтетіні бір құдай біледі. Мен сізбен келсем, дұрыс, оны ойлауыны керек. Депутат деген ол үлкен бір шаруа. Адна мандат не депутат, халық сайланған ол үлкен жұмыс. Кәдімгідей халықтың алдында ертең жауап беру керек. Ертең білмеймін не болатынын. Бекерде бар ол балалар. Жо, партияның атынан түссе де енді адам деген кішкене сәл ойлану керек қой деймін да. Құрметті достар, ескерте кетейін. Бүгін наурыздың 13-і. Яғни Қайрат аға, бүгінгі біздің жазылған сұхбатымыз бәлкім ертең 20-сында шығуы мүмкін, 25-сінде шығуы мүмкін. Сондықтан біз енді қай партия өтетіні, халықтың атын халық қай депутат сайлайтынын әзірге білмейміз ғой. Білмейміз. Сондықтан сол себептен бұл сұхбат сол бәлкім сайлаудан кейін өтуі мүмкін. Е? Шығуы мүмкін, жарыққа шығуы мүмкін. Астанадан үй алып жатсаңыз, Белес деген құрылыс компаниясы бар. Қазақстандағы ең мықты құрылыс компанияларының бірі болып келе жатыр. Жас Махат Төрәлі деген ініңіз басқарады. Таза қызыл кірпіштен үй соғады. Үйдің сапасы мықты. Қыстың күні жаурамайсыз, жаздың күні салқындамайсыз. Менің атымнан барсаңыз, сізге жеңілдік болады. Рахмет. Белес компаниясы. Иә. Белеспен бірге биік-биік белестерді бағындыра беріңіз. Екіншісі, автокөлігіңіз жаңартқыңыз келсе, сіз ескілеу Форестермен жүрекесіз, көрдім. Кюфо автотұлпар деген бар. Қазақтың азаматтар ашқан автосалон. Шодиев, Машкевичтің інілері емес. Түсіндікті. Талғат деген бірза басқарады. Сол жерге барсаңыз, кез келген автокөлік таңдайсыз. Рахмет. Енді мыңға жуық автокөлік бар. Менің атымнан барсаңыз, жеңілдік. Рахмет. Ал көрермендер барса, төменге нөмірін жазып қоям. Кюфа автотұлпарында барып хабарласа берсе, ол кісілерге де жеңілдік болады. Болашақтан не үміт күтесіз? Қай Қазақстанға сенесіз аға? Қазір осы парламентский не бітсін, сайлау бітсін. Жаңа өкімет келеді. Жаңа министрлер келеді, премьер-министр келеді. Мен өзім 20 жылдай өкімен шиновник болып істеген, кәдімгідей уже жұмысымды білем. Ертең бір адам кеп, мен ертең жұмысқа қой қайрат, Қазақстанымыз, жаңа Қазақстанымыз жасайық десе, барып, именно жақсы адам келсе, именно жұмысын білетін адам келсе, мен барам. Бірақ бизнесі де кәсіпкер болып жұмыс істеуге де болады. Демек, жаңа Қазақстанның бар екені рас болса, өзіміздей азаматтарды қызметке шақырса, бас тартпайын деп отырсыз. Бас тартпаймын. Тартпаймын. Мысалға, сізге қандай ұсыныс түсуі мүмкін? Ұсыныс жоқ. Өзің сұрамасаң, бұлай өздер бермейді. Бермейді. Бермейді, иә. Ол өзің сұрап, кәдімгідей өшірге жұмысқа аласыз ба деп сұрау керек. Жыламаған балаға емшек жоқ. Емшек жоқ, иә. Енді неге мысалға қайреке мынандай қызметте болдың, мына тірліктің басығасын өзің білесің, осы шаруаға келсең дұрыс болар еді деген ұсыныс ешкім тастамады ма сізге әлі? Жоқ. Менің фамилиямды сол әлі не деп ойлады, бір саясаттың
үлкен бір саясаттың бір баласы болғаннан кейін, Заманбек Нұрқаділовтың баласы болғаннан кейін қорқама, мен түсінбедім оны. И одан кейін неге мен біреу шақыру керек? Дұрыс айтасыз, жыламаған балаға емшек бермейді. Өзің барып сұрауың керексің, осы жерде жұмыс істесем, осы жерге көмектесем, осы жерде менде жақсы болады деп. Мен Досаевқа шүрет жазылған мен. Шүрет жазылды. Шүрет жазылдым. Алматын жақсы білем, құрылысшымын. Деп өзім анау объективкімді ұстап, кіріп, өз бағдарламамды айтайын деп едім, қабылдаған жоқ. Үшеуінде де. Үшеуінде де. Сағынтаевқа да жазылғанмын. Екі рет ол да қабылдаған жоқ. Ол да қабылдамады. Жоқ. Қазір енді сайлаудан кейін әкім ауысып атса, жаңа әкім келсе жазылам қабылдауына. Ол қабылдау мүмкін ба сізді жаңа әкім? Енді бір хозяйственник дейді ғой, шаруа қаланы шаруасын білетін. Сондай қолына күрек ұстаған, қара жұмыс деген әскерде болған осындай бір адам келсе, неге қабылдайды? Не дегенде Алматыда ол күнде жұмыс. Ол ұйқы жоқ Алматыда істейтін әкімге. Заманбек ағамыздың әлі атынан қорқады. Қорқады, бірақ мен кейбір кезде ойлаймын, әкем ешкімнен ештеңке ұрлаған жоқ. Неге сонда су жүрек боп кеткенбіз? Марқұм боп кеткен адамның атынан енді осыншама қорқуға бола ма? Олар әлі Нұрсұлтан Назарбаев тірі болғаннан кейін сол қорқып отқан шығар. Соны сөйтіп шешті ме? Жоқ, енді ол өз өзіне шүрет оқ атқан деді, басқа деді, енді боларыс болды, бояу сыңды ғой дегенім ғой, неменеге қорқа береді енді? Білмедім оны. Мен де сол жауапқа өзім несін тапқан жоқпын, жауабын. Сұраққа жауабын тапқан жоқпын. Жазылам, қабылдамайды. Қазақтың алтын құрсақ данылары аман болсын, әл дүниеге әлі талай Заманбектер келеді. Келеді, иә. Әлі талай келеді. Жастар қазір прямо келем, жұмыс істеймін деген жастар көп. Сонда сол жас Заманбектерде бәрі өздерін үш жерден атып, төрт жерден атып дүниеден өте беру керек па? Жоқ. Еліміз не болады онда? Оларға жол ашу керек. Мен өзім ойлап отырмын, мен осы чиновник болып қайтып келсем, алса мені жұмысқа, мен сондай жігіттерді іздеймін. Іздеймін. Олар өздері де келеді ертең. Неге оларға жұмыс бермеу? Беру керек. Ол чиновник болмаған, бәрі чиновник болып туып өскен жоқ. Ол жұмыс істеп, кәдімгідей неңді аласың, опытыңды аласың. Жұмыс істеп көру керек. Одан кейін айтып кетейін, неге осы байдың балалары бүгін чиновник үлкен? Неге анау жай қарапайым қазақтың балаларын алмайды? Неге оларға жол бермейді? Бұл биография дейді ғой. Осы менің әкем, менің апам ғой, әкем мамасы мектепте пол жуып жүрген. И әкем әкім болды ғой. Әкім болды. Бүгін пол жуатын әйелінің баласы бір жерде әкім болу мүмкін бе? Сондай балаларды Қазақстан үшін, ел үшін жұмыс істеймін деген балаларды алу керек. Қазір мынау резерв бар дейді, резерв. Ол резервке түсу үшін 300 адам бір Қазақстанға болады. Өте дұрыс айтасыз. Демек сіз жаңа Қазақстанға сенесіз? Сенем. Анау балалар бүгін Қазақстанымды жаңартам деген қазақтар көп. Біз күнде магазинде, жолда, қазір мен тұрып атырмын ғой, уже көршілерім де бәрі біледі. Бір далаға шығып, бір мусор неғылам десек, амандасып, екеуміз біз бір сағаттай сөйлесеміз кәдімгідей. Құрметті Қайрат аға, бұл жай ғана ұран емес па? Ескі Қазақстан, жаңа Қазақстан деген? Білмедім оны. Жаңа Қазақстан, ескі Қазақстан, оны қою керек. Қазақстан, бір Қазақстан ғой. Бір Қазақстан ғой. Жастар сол ескі Қазақстанда туған ғой. Мен оны алу керек дедім. Ол керек жоқ, ол жаңа ескі Қазақстан. Қазақстан Қазақстан болып қала берсін. Жастарға жолды беру керек, бірақ оны сразу министрлік отырғызуға болмайды. Ол кәдімгідей астынан бастап жұмыс істеу керек. Дұрыс айтасыз. Ол бір, екіншісі анау шетел жақта оқыған балаларға да жол ашуға. Неге біздің анау институтымызды бітірген балаларды? Оның жай институт болса да оның басы мықты істейді. Оларға жол беру керек деп ойлап отырмын. Өте керемет.
Жақсы мейлі, ескі Қазақстан, жаңа Қазақстан бар деп елестетейікші, мақұл, жақсы. Елестетейік. Ескі Қазақстанда сіз әкеңізден айырылдыңыз. Иә. Ескі Қазақстанда сіз мемлекеттік қызметте болдыңыз. 17 жыл. Иә, 17 жыл болды. 17 жыл болдыңыз. Жаңа Қазақстаннан қандай үмітіңіз бар енді өзіңіздің? Енді бағанағы мысалға, бәлкім бір ауданның әкімі болып қалуыңыз мүмкін шығар. Бәлкім бір қаланың әкімі болып қалған шығар. Енді Алматы қаласының емес әрине бір кішігірім жерде. Сондай бір үміт бар ма сізде? Үмітім бар. Сайлау бітсін. Одан кейін мен қайтадан ауысады ғой енді. Әкімдер де ауысады. Олар көп. Бүгін қызық, бұрын әкімдер 5-7 жыл отыратын. Қазір көп болса 1-2 жыл. Неге? Мен де өзім түсініп отырмын. Әрбір әкімнің өз бір бағдарламасы бар. 3-4 жылда жұмыс істеймін. Осындай мен Алматыға. Анау ЛРТ-ні Қапшығайың, Талғарың, Қаскелеңге троллейбус, трамвай жібереміз дейді. Бәрі айтады, қалады. Бәрі айтады, қалады. Метроны ашқанымыз 11-ақ станция. Оны ары қарай жалғастыру керек қой. Демек, ертең ауыс түйіс болғаннан кейін бір үміт бар дейсіз. Үміт бар, жазылам әкімдерге кәдімгідей несіне қабылдауына кіріп, өз резюмемді алып. Басыңыз дейіп бар қодайыз. Демек, мен кіріп айтам, осындай мен опытым бар, алыңыз осындай жерге қараңыз деп сұраймын. Құрметті Қайрат аға, енді сіз атағынан атыр күйтін білдей Заманбек Нұрғаділовтің ұлысыз. Ұлы бола тұра солай сіздің кіші екеніңіз дұрыс па? Барғаныңыз әкімдердің алдына. Олар сізге келу керек қой керісінше. Қайреке ма, алтыны ма, не істеп жатсың? Жүрсің мына жерге шаруаға деп. Мен олмен сізбен келіспеймін, Нұрсейіт. Ол әкем, ата әкем. Иә, әкем азамат, үлкен Қазақстанға еңбегі сіңген, оны бәрі біледі. А баласы деген баласы, баласы өзінің несін көрсетуі керек. Мен сөйтіп ойлаймын. Неге? Бойында қандай қарым қабілет бар, соны көрсете білу керек. Соны көрсетем, иә. Ол адам өз жұмысымен көрсету керек. Басында бірінші сұхбат бергенде мен ешкім білмейтін, ой, Қайратың үндемей отыр, Қайратың не қылды деп. Қазір сұхбат беріп ашылғаннан кейін уже халық біледі. Енді жұмыспен көрсету керек. Қашанғы сұхбат бере береміз? Иә, қанша бере береміз? Енді жұмыспен көрсету керек. Депутат болайын деп едім, мен де Рысбек ағамыз. Рысбек ағамыз өжірге түспесе, мен немді алмар едім. Алмайтын едім. Алмар едім. Ұра бер едім алдыға. Халық өздері депутат болар едім мен. Бәрі мені қолдау еді. Әкем үшін, сразу айтып кетейін, әкем үшін. Олар не дегенде бір кездесу болғанда айтты. Біз білеміз, сен әкең атын не қылмайсың деді. Келтірмейсің деді. Сол үшін сен депутат боп, сен халық үшін қызмет істейсің деп, дауысымызды береміз деді. Жақсы, керемет. Назарбаевтың кланындағылар сізді бір жоба ретінде пайдаланғысы келмеді ма? Жоқ. Келіп, жақындап, Қайреке, өзіңе инвестиция жасалайық, өзіңді сүйрейік, жасайық деген сияқты ондай болмады ма? Жоқ. Айтып кетейін, не дегенде бәрі қазір ертең олар кеп. Инвестиция саламыз, не қыламыз десе, ол қаржы қайықтан келді. Сол Назарбаевтың кландары ғой сол. Ертең сұрады, Қайрат, сен кеше ғана зарплаттан зарплатаға тұрып атқан адам, мынандай завод, ананы қаржын қайықтан алды. Оған сұрау бар қой? Жоқ, болмайды. Алмаймын да, сөйлеспеймін де, кездеспеймін де. Демек ұсыныстар болмады? Болған жоқ. И болмайды да олар, қорқады. Жалпы аяқ астынан оппозицияшыл, ұлтшыл, осындай демократияшыл өзіңіздің болып қалуыңыздың не түрткі болды, не себеп? Ой, оппозиция деген ол қызық. Оппозиционер болу үшін артыңда бір саясаткер болуың керексің сен. Кәдімгі елге көрсетіп. Бүгін жаңа Қазақстанымыз деп айтып отыр ғой, жаңа Қазақстанға позицияны көрсетпеу керек, жаңа Қазақстанда өзің жұмысыңды көрсетуің керексің. От мен осындаймын, мен жұмысымды білем, сіздер мені алыңдар, мен жұмыс кезінде деп көрсетем, қалай жұмыс істеу керек. Таза, адал, қасыма тек қана осы
Kazakstan үшін деген жігіттерді алып жұмыс істеу керек. Осы оппозиция осындай болсын деп ойлап отырмын. Жақсы. Енді алдыңғы сұхбатта сіз әкемнің ақиқатын білем дедіңіз. Ол өз-өзін атқан жоқ, мүмкін емес дедіңіз. Тіпті сол кездегі оқысының бағанағы атқаннан кейінгі бағанағы бейнесін түрін көріп, не сізді айттыңыз, бет ауысып тұрды, басқа болып тұрды деп. Оны енді сіз аяғына дейін апарасыз ба? Апарам. Жасайым. Сіз ертең мемлекеттік қызметке тұрып кетсеңіз қалай жасайсыз? Жұмысымды істеп, ертең әкем ісін жалғастырам. Рысбек ағамыз да депутат болса, ол да айтты, Қайрат, жасайым, тайынбайым деді ол да. Біз екеуміз сөйтіп келістік. Келістіңіз. Иә. Демек бір келісім бар. Иә, келісім бар. Сол үшін ғой біз не қылып отырғанда. Рысбек ағамыздың жолы үлкен. Ол ертең сұрайды. Бірақ олар депутат болмаса да, ертең өкіметтің жұмысын істесем де, мен әкемісін тастамаймын. Ертең мысалға сіз мемлекеттік қызметте қызмет жасап жүргеннен кейін айтады ғой, Қайреке, осы жерден қоя сал. Саған қызмет маңызды ма, әлде ақиқат маңызды ма десе, сіз не деп жауап бересіз? Жұмыстан кетемін мен. Кетесіз? Иә. Бірақ айтып кетейін, менің әкем халықтан ақша ұрлаған жоқ, ешкімді өлтірген жоқ, түрмеде отырған жоқ. Әкемдік тек қана Қазақстан үшін күрескен адам. Ісі ашылу керек. Ашылады. Жастар не екенін білу керек. Білу керек. Тарихты ұмытпау керек. Ұмытпау керек, дұрыс. Алтынбектің де ісі ашылады. Жанөзен де ашылады. Бірақ 86 жыл бар ма ол құжаттар, архивте жоқ па білмедім ол. Ол да бір нәрсесін ашылады ғой. Кеше қаңтар оқиғасында қан төгілді. Қаншама жастар кетті, қыршын кетті. Бүгінгі таңда Елісбаев сияқты сол ескі жүйенің адамдары әлі күнге дейін алаулап жалаулап жүр. Осыған байланысты сіз не айтасыз? Ертісбаев, білмедім, бірақ айтып кетейін, Ертісбаевтың партиясы өтпейді. Мен өзім сөйтіп ойлаймын, өтпейді ол. Оны халық уже біліп алды. Ертең дауыс бермейді оған. Вот бүгін сіз 13-ші деп отырсыз ба? Біздің сұхбатымыз осы сайлаудан кейін өтеді ғой. Шат. Как раз вот өтпейді Ертісбаев. Өтпейді. Өтпейді. Оны сайламайды. Ал Құдай өзі сақтасын, өтіп кеткен жағдайда қай бетіміз шымшиымыз? Екі бетіміз шымшиымыз. Бірақ мен ойлаймын, өтсе онда сенім жоқ ол. Сенім жоқ. Сенім жоқ, иә, анау не деді? Орталық центральный не сайлаудың комитетіне. Значит, онда бәрі келісім бойынша деген сөз. Иә. Неге ол өту керек? Ол бол жұмысын істеді, жасады. Анау Ресейді қолдап отыр, анау соғысын. Ол соғысты онымен келісуге болмайды. Украинамыз ол бүгін батырлар сөйтті соғысып атқан ол өз жер өз жерлер кәдімгідей не қылып атыр, қорғап атыр. Жалпы сақтасаң Құдай сақтайды дейді ғой. Ертең алда жалда біздің де жерімізге баса көктеп кіретін болса, Құдай бетін аулақ қылсын. Қолымызға қару алып, отанымызды қорғауға дайын бүгінгі азаматтар, осы намысшыл азаматтар, осы билікте отырғандар бар ма? Қашып кетпейтіндей, мысалға. Мысалға, өзің жақсы білесіз, кімді алып қарайық? Кличконы алып қарайық, әкім. Қолына қару алып жүр. Иә. Қаншама танымал спортшылар бар, Ломаченкасынан бастап, барлығы жүр. Ішінде мысалға. Әртістер де бар. Әртістер де бар. Барлығы мысалға. Ертең мысалға, біздің осы, жай әртістерге шаруам жоқ. Біздің осы билікте отырған азаматтар. Барлығының газенде, барлығының демей қойын, тең жартысының шетелде үй жоқ дегенге сенбейсіз. Барлығының үйі бар. Ол үйдің накокомасына бай, ол жақтың алды олар мысалға. Ертең, бәлкім тайып тұратын шығар сонда. Бізде сондай ұлтшылдық мінезі бар ма бойымызда? Бай болсаң, бай адамдар ұстамайды шығар қолына қару. Бай адамдар? Иә, олардың жоғалтатын нәрсесі бар.
ертең өліп қалсам ана байлығымды көре алмай кетем деген. А қазақтар қарапайым қазақтың жігіттері, үлкен кісілерді, жастарды барат. Мен өзім әскерде болдым. Мен анау бүгін майор запаса дейді. Мен званием майор. Барам, қолыма қару алып Қазақстанды қорғаймын. Шығу дайынсыз? Дайынмын. Звод, рота дегенде, батальон. Бар, барам. Әскерде болдым 2 жыл. Қолыма автомат ұстағанымды білем. Ал бүгінгі мысалға қазір әкімдер бар ғой біздің. Даниал Ахметов болсын, Досаев болсын, Алтай Күлгінов болсын, солар мысалға балдарын әскерге жібереді дегенге сенесіз ба? Жоқ, сенбеймін. Жібермейді олар. Неге жіберу керек? Ол бір жыл, бұрын 2 жыл болатын, қазір 1 жыл. Ертең білінеді ғой кім баласы екен. Ертең сол анау қарапайым қазақтың ішінде қалай балалар жүреді. Олар үйренбеген ондай өмірге. Неге осы біз естімейміз? Мысалға бір министрдің осы премьер-министрдің президенттің осы баласы ойбай немересі болмаса енді әскерде жүрген дегенді. Жоқ, естігем жоқ мен. Естігем жоқ. Естімейді шығармыз да осы алдымыздан сондай болады әлі. Әділдік қайда? Әділдік жоқ әлі. Неге? Дұрыс айтасыз, балаларын әскерден жіберу керек. От, өз кезінде Назарбаев бүйтіп айтқан, билікке үлкен әкім, министр болып істеген адамдар әскерден өту керек деген бір не болған. Қазір оған қарамайды екен. Жоқ, онда мына ел, мына біздің кең байтақ жеріміз кімге керек сонда? Сол бізге, біз қазақтарымызға, осы жай қарапайым қазаққа. Жоқ, анау керемет кожаный креслода отырғандар намысын ойламайды. Вот қараңыз, қанша әкім болды, Алматыда ешкім тұрып атқан жоқ қазір. Бәрі кетіп қалды. Бұрынғы әкімдер? Бұрынғы әкімдер кетіп қалды. И олар да, уақыт кесе олар да самолет тұрып кетеді. Тұрып атқан мұшы, Стамбулда тұра ма, Эмиратта тұра ма, сөйтіп кетеді. Енді ақшылар бар қой. Үшірде тұратын, айтып отырмын қой, билікке келетін жас балалар несін, биографиясын қарау керек. Сен кімсің, кім болдың, әке шешең кім сенің? Жарайды, сенің әке шешең жай таксист болса да соған қарау керек. Ол намыстанып ертең, ой, әкем таксист болды, мен бүгін әкім болып отырған керемет қой. Мен ондайды бүгін естімеппін. Прокурордың баласы прокурор болу керек, судьяның баласы судья болу керек. Ол кәдімгі не болып кетті ғой, бірін-біріне орын беруге. Демек, басымды бәйгеге тігуге дайынмын, ақиқат ашылғанша аяғына дейін барам деп отырсыз. Барам. Осы бір жылдың ішінде мен жүрдім, елмен, халықпен кездесіп отырмын. Бәрі айтады, қайрат, күте тұр, әлі уақыт келген жоқ. Қаз сайлау өтсін, ауыссын, осы жаңа прокурор келеді шығар. Жаңа прокурордан қайтадан кездесіп, қайтадан сөйлесеміз. Сіз барған кезде отказной бәрін жазып берді сізге? Иә, отказной жазып берді. Анау ісінде ештеңке жаңасы табылған жоқ болғаннан кейін сол іс солай қалды деп, қалады деп маған сөйтіп жауабын берді. Өз өзін атты сөйтіп деп? Иә. Келіспеймін мен онымен. Қолыңызда сіздің билік болса, нені өзгертетін едіңіз? Халықты қалай қуантатын едіңіз? Оны ойламаппын мен. Біріншіден, айтып кетейін, мен орысша өстім. Мен мектепке барғанда, Алматыда, бірақ 12-ші мектеп болатын қазақ тілінде. Қалған бәрі орысша. Қазақ тілін көтеру керек. Ол бір. Екіден біз қарап отырмыз, Ресейіміз бізге ол немес. Ол үлкен біздің көршіміз болса да, одан біз не көріп отырған жоқпыз. Шарапат. Е. Турция жаққа бару керек, мұсылмандар жаққа. Именно цивилизован. Арабский Эмиратымыз бар, Саудовский Аравия, Турциямыз бар. Қытаймен тек қана экономика. Жаңа технология, экономика. Олармен жұмыс істеуге болады. Олардың тәрбиесін үйренуге болады. Үйренуге болады. Пысықтықтарын үйренуге болады. Е.
экономикасын олар бүгін екінші болып тұр Америкадан кейін. Япониямыз бар, Сингапурымыз бар, негіз. Демек, сіз бірінші тіл мәселесін көтересіз? Тіл. Қазақ тілін. Қазақ тілін. Одан кейін екіншісі медицинасын. Біздің медицина. Иә, айтып кетейін неге. Кейбірлер жазады, менің балама операцияға ақша жетпейді. Кейбірлер жинайды, келеді маған. 400 теңге, 1000 теңге беріп жатамыз Каспийіне. А неге оны өкімет төлемейді? Қараңыз, бір жылда көп болса бір 100 балаға бір қымбат операция керек шығар, осы бір 20 мыңдай доллар деп айтайық. Осы 20 мыңды 100-ге көбейтейікші, 2 миллион. 2 миллион. 2 миллион бір жылда деген не Қазақстанға? Біз ана сайлауымызға қанша ақша құртып отырмыз. Оданша соны соған төлесін. Сол балалар медицинаны көтерсек, денсаулығымыз кәдімгі мақты боп, олы түсінет, ертең маған өкімет көмектесті. Менің денсаулығым мен осы аяғыма тұрып, кәдімгі адам болғаным үшін, ертең сол өкіметке жұмыс дейді. Неге Совет өкіметі 70 жылдай сөйтіп тұрды? Не дегенде Совет өкіметі балаларды тегін асырап, оларға ақша беріп, адам қылатын. Олар институтқа түсіп, жұмысқа отырғызатын. Екінші соғыс болды, солар қой, сол жастар өз жерін қорғаған. Бізде қазір баланы әйелді роддомға кіргізіп босандырсаң да ақша, баланы шығарғаннан кейін де ақша. Сосын бағанағы енді ол өсіп 18-ге келгенше бәрі ақша ғой. Барлық жағы 18-ге толғаннан кейін жоғарғы оқу орнына түсіресіз. Түсе алмай қалса ол ақша. Ол да ақша. Жұмысқа тұрғызасыз. Ол ақша. Ол да ақша. Тіпті ақыранаға кірсең де ақша ғой. Ақша. Пол жусаң да ақша. Бала соны көріп отыр ғой. Қарапайым қазақтың баласы, қызы соны көріп отыр ғой. И олар бүгін анау прям министр, бүгін сұрасаң кішкентай балалардан, прокурор болғың келеді, әкім болғың келеді. Неге жұмыскер болғың келмейді? Совет өкіметінің бір ең жақсысы, олар жұмыскерлерге, олар депутатта болды. Жақсы жері. Иә, жақсы жері. Депутатта да болды. Оларға көлік беретін. Тегін емес, бірақ ол кезде көлік әрбір адам сатып алмайтын, пәтерде беретін, путевкада алатын олар, бәрі тегін болатын. Жастарға, бүгін жастарға осы туғаннан бастап соларға ақша беріп тұру керек. Олар түсіну керек, саған өкімет ақшасын беріп атыр, анау отдача дейді. Ол өскеннен кейін түсінеді, осы мен адам болғаным, маған өкімет көрсетті. Сіздің қолыңызда билік болса, Совет өкіметінің кішкене со жақтан көп нәрсені алып келем деп отырсыз ғой? Иә, Қытайыңыз қараңыз, коммунистический несін алған жоқ. Олардың пенсионерлерінің 60-тан кейін вообще олардікі керемет тұрады. Пенсиялары жақсы оларды. Неге біздің ана қазақтарымыз кейбір кезде үшіде тұрып пенсиясын сол жақтан алады? Ақшалары көп. И пенсионерлерге ақшаларын көтеру керек. Құрметті Қайрат аға, уақыт көрсетеді бағдарламасына келген қонақты құралақан жібермеймін. Қонақ кәде деген нәрсе бар. Бұл, яғни, сыйлықты сіз дұрыс қабылдаңыз, өзім өндіретін өнімдердің бірі. Өткенде анаңызға иммунитеті көтеріліп жүрсін деп, қызыл тамыр, алтын тамырдан дайындалған, Алтай өңірінен дайындалған өнімді бердім. Сол жақта енді соны шығаруға тура келіп тұр, шығарып жатырмыз. Бұл енді өзімізде Қазақстанда өндіріледі, өте керемет дүниелердің бірі. Бұл ер азаматтарға арналған. Үйдегі жеңгеме беріп қоймаңыз. Түсінікті. Түсініңіз ба? Иә. Яғни, аға, аламанның алды бол. Күндіз емес, енді түнгі аламанның алды боласыз. Түсінікті. Иә. 60-70 байлар дүниеге келсін. Рахмет. Заманбек ағамыздың ұрпағын көбейте беріңіз. Рахмет. Иә. Үйдегі де, түздегі де жеңгелерім күліп жүретін болады. Рахмет. Енді ер азаматпыз ғой. Күнде азанда кішкентай қасық пен жарты қасық қана ішесіз. Мынаны, аға. Кішкентай қасық пен жарты қасық қана ішесіз.
сияқты. Көрдіңіз ғой. Бұның құрамында өзіміздің жусан, мия, қызыл миясы бар. Соның тамырларынан жасалған. Адамның денсаулығына өте керекті. Кәдімгі мына тұтынатын болсаңыз, өз-өзіңізді танымайсыз. Қала қаласа амандық болса. Бұл сізге нағыз керек. Ой, рахмет. Бұл жарты қасық. Мынаны аға үлкен қасықпен бір қасық. Үлкен қасықпен бір қасық ішесіз, мынаны кешкісін ішесіз. Мынаны азанда ішесіз. Міндетті түрде. Иә. Ғұмырлы болыңыз аға. Жүз жасаңыз, деніңіз сау болсын. Отандық өнімді сіз болып, біз болып бірге қолдай берейік. Мен енді еш жерде ешқашан да тендерге қатыспағанмын. Мемлекеттен бір тиын айлық алмаймын. Өзімнің жыртығымды өзім жамап жүрген азаматпын, әйтеуір осыдан түсетін тиынды операторларым алады. Камераның ақшасы бар деген сияқты. Сүйіп жүрген жайымыз бар. Рахмет. Рахмет. Сізге рахмет. Ал сіздер тапсырыс беремін десеңіздер, төмендегі нөмірге хабарласып, тапсырыс беріңіздер. Қазақтың санын көбейте берейік. Аман болайық. Беліңізге байланған шоқпарды көтеріп жүре аласыз ба? Ондай шоқпарды көтеру үшін айтады ғой, оған бір дух керек. Ол духты тек қана халық бере алады. Кебілері бітеді ғой анау. Мен ана дух, біреу төбелескенге духы бар шығар. Оны тіреп тұрған күш. Екіншісі біреу ақшасы. Үшіншісі біреу нағасы көкесі. Неге менің әкем прямо тұрып 2004 жылы бетіне айтты Назарбаевқа. Что Назарбаев не должен свою кандидатуру выдвигать на этих выборах. Эти две острейшие темы, которые стоит задуматься над, и журналисты должны подумать, и об этом должны сообщить мы всему казахстанскому народу. Ол түсінді, ертең ол сонша қызмет істеп, халықтың несін алғаннан кейін Назарбаев бетіне айтты. Сен отырып қалдың, кет. Соттаймыз деп. Бетіне. Сондай дух алғаннан кейін шоқпарды көтеруге болады. Сол үшін жұмыс істеу керек, көрсету керек. Абылай аласап шабам десең, ертең анау айтады ғой, анау төбелескеннен кейін полиция прокурордың бір обоснованиесі болғаннан кейін кешірім сұрап отырғанын дейді ол. Кім, Ринат айтып па? Ринат ренжімей ақ қойсын. Ұят болып қалсын, ұят болып қалады ертең. Халықтың кәдімгідей тіреп тұрған бір несі, саған сенетін бір несі болу керек. Оны тек қана өз үлгі жұмысымен көрсетуің керексің. Сол кезде жақсы, мейлі Ринатқа тоқталмай қойыңызшы. Иә. Тоқталғым да келмейді, айтқым да келмейді. Түсінікті. Демек, 7 жылдан кейін Қайрат Жанау президенттікке түсіп көр. Халық сені қолдап жатса, бағың жанып жатса, оны көресің әділ сайлау десе, сіз оған да дайынсыз. Так, 7 жыл 56-дамын. Ал, как раз пенсияға шығатын уақыт қой. Бірақ осы 7 жылдың ішінде, шо президентке өз немді берем деген адам, 7 жыл ішінде кәдімгі халық үшін қызмет істеу керек. Ол тек қана Алматы облысы емес, Қазақстанның бәрі сені білу керек. Кәдімгі сен ашық болуың керексің. Сол үшін кәдімгі жұмысы, ол жай кәсіпкер боп, жұмысты ертең президент болам десе, оны несі жетпей қалады. Жигулилар шыға салды ғой, сүйек сындырып. Жигули ұят болып қалды ғой. Бірақ олар енді бүгін партия ауыл. Демек, сіз ондайда бас тартасыз? Бас тартам. Ол керек емес па сонда сізге? Президенттік па? Ол нәрсені алып жүре алмайтыныңызды сезіп тұрсыз. Сезіп тұрмын. Рас, өтірік алдамаймын. Сіз мінезіңіз жұмсақ, ақ көңілділігіңіз бар. Бар. Президентке сайлайым деген адам мінезі басқа болу керек. Немесе 7 жылда мінезіңді ауыстырып, халықтың мінезін алуың керексің, батасын. Сіз мінезіңізді ауыстырмайсыз. Неге 7 жылда болады, бірақ болса, мен қазір қарап тұрғам жоқ президентке. Мен осы жұмыс істеймін деп ойлап отырмын. Қысқасы айтқанда сізге ол қажет емес. Қажет емес, дұрыс. Қысқасы әңгіме сол.
Дұрыс, әр бала өзінің өлетін жерін білу керек қой.